Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, мектепке жол акциясы аясында берілетін 43500 тенге мектеп формасымен кеңсе тауарына жұмсалу қажет. Оның есебін атана чекті көрсету арқылы немесе заттай бере алады. Бұл жөнде жаңа оқу жылына дайындық барысы туралы баяндаған білім басқармасының басшысы Нұргүл Шәмшиева айтты. Жартайдан соң жаңа оқу жылы басталады. Білім жүйесінде аса бір өзгеріс бар демесекте, осыған дейінгі қолға алынған жобаларды жетілдіру көзделіп отыр. Мәселен, оқушылардың автобуста тегін жүруі, тамақтануы да тегін, сонымен қатар төлем картасы арқылы әрі кітапханаға, әрі асханаға баруы қауіпсіздік сонымен бірге есеп болып отыр. Биыл жақын арада осы әлеуметтік желіде ұстаздардың мәртебесіне қатысты контентте көбейіп кеткен болатын. Шаһардың бас ұстазы өзінің осы бағыттағы пікірін де білдірген болатын. Мұғалімнің мәртебесі біріншіден бүкіл мұғалімнің өзіне байланысты, өзін ұстауы қоғамда, өзінің жұмысын біліктілікпен жоғары кәсіби деңгейде атқаруы, педагогикалық әдепті сақтауы, баламен, ата-анамен жұмыс дегенде өзінің жоғары деңгейін көрсете білуі. Екіншіден, мына ата-аналар тарапынан да мұғалімге деген құрмет, жалпы қоғам тарапынан мұғалімнің мәртебесін көтеру бойынша, өйткені мұғалімдеріміз ұлттың болашағын тәрбиелейтін бірінші тұлға. Жиын барысында жекеменшік мектептердегі білім сапасы туралы да айтылды. Олардың білім жүйесі мемлекеттік мектептен айырмасы болмауға тиіс, себебі стандарт ортақ. Оны тексеретін әр мектепте бақылау жоспарлары бар. Басқармада бақылау болмағанымен зерделеу және мониторинг жүргізіледі. Сонымен биыл мектепке жол акциясы аясында 56183 балаға тиісті көмек көрсету жоспарланып отыр. Ол үшін бюджеттен 2 миллиард 400 миллион теңге қаражат бөлінген. Қазіргі таңда 3500 балаға көмек көрсетіліп үлгерсе, қалған балаларға, яғни қалған қаражат 20 тамызға дейін толық аударылып бітеді. Лаура Сарман, Нұрберік Тұрғын, Ербол Махашев, жаңалықтар.